Хабарымыз жалғастырамыз. Аманат партиясының Павлодар облыстық филиалының ұлт саулығы қоғамдық кеңесі енді спорт саласында қамтитын болады. Осыған дейін кеңестек денсаулық сақтау саласының сұрақтарын қарастырған. Толығырақ келесі бейне материалда. Аманат партиясы Павлодар облыстық филиалының ұлт саулығы өңірлік қоғамдық кеңесінің отырысы биыл алғаш рет өтті. Алдымен денсаулық сақтау басқармасының басшысы Айдар Сейітқазинов сөз алып, профилактикалық медициналық тексерістер енді қатаңдатылатынын жеткізді. Мы сейчас полностью переключились на профосмотры, на скрининги. Біз қазір толығымен профилактикалық тексеріске көңіл бөліп отырмыз. Себебі облыста жүрек қан тамырлары аурулары онкология бойынша көрсеткіштер қуантпайды. Сондықтан ақпаннан бастап профилактикалық және скринингтік тексерістерді мониторингілейтін боламыз. Сегодня мы поговорим о... Біз бүгін партияның сайлауалды бағдарламасының жүзеге асу барысымен танысамыз. Алдағы уақытқа жоспарлаған шараларды ұсынамыз. Кеңестің құрамы өзгертілді. Оған енді спорт саласының мамандары да енетін болды. Айта кетейік, кеңес бұрын тек денсаулық сақтау саласы бойынша жұмыс істеді. Самал Қалиқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.